Мен Қартанова Айнұр Әбдіқалыққызы орыс топтарында қазақ тілі мен әдебиеті пәні оқытушысымын. Менің ұсынып отырған сабағым дене тәрбиесі мамандығының орыс топ студенттері. Сабағымызда біртұтас тәрбие, ұлттық құндылықтар үнемі айтылып отырады. Пән оқытушысы ретінде студенттің назарын аудару үшін сабақ кезінде түрлі тақырыптық, пәнаралық, топаралық байланыс орнатып, қызықты әңгімелерді сахналық көрініс ретінде өтуді ұйымдастыра білемін. Сонымен қатар түрлі көрнекілік құралдарын қолдану, сұрақ-жауап, талдау, жинақтау, ажырату, мәселеге жауап беру, нақтылы және жалпылама тапсырмалар беріп, шағын шығармашылық жұмыстарды орындату, студенттердің бірін-бірі бағалауы, өзіндік пікір білдіруі, баяндама жасауы, ғылыми зерттеу жазып қорғауы, алуан түрлі әдіс-тәсілдер қолданылады. Осындай әдіс-тәсілдерді түрлендіріп, жүйелі түрде пайдаланып, оқытушы студенттердің өз бетімен жұмыс істеуіне тез үйренеді. Орыс топтарында арнайы ереже дәптері, альбомдар, сөздіктер, конспекттер, хронологиялық кестелер болады. Сонымен бірге дәптерге шығармашылық бөлек болғаны жөн. Оған әр студент өзіне ұнаған мақал-мәтелдерді, афоризмдерді, шешендік сөздерді жазып алып жүруге баулимыз. Осы ретте шығармашылыққа жақын кейбір студенттер өз дәптерге қысқа әңгіме, қысқа мақала, күнделік пікір жазып үйренуі мүмкін. Заман талабына сай түрлі платформалармен жұмыс жасай аламыз. Бұл әдістемелік құралда ұлттық құндылықтарды оқытудың теориялық негіздері, сабақта қолданылатын әдіс-тәсілдер, практикалық жұмыстар, бағалау жұмыстары және нақты мысалдар жүйелі түрде беріледі. Ұлттық құндылықтарды жас ұрпақтың бойына сіңіру қазіргі білім беру жүйесінің стратегиялық міндеттерінің бірі. Қазақ тілі мен әдебиеті сабағының мазмұны ұлттық болмысқа, мәдениетке, дәстүрге, тілдік ерекшелікке негізделгендіктен, ұлттық тәрбиені іске асыруда бұл пәндердің рөлі аса маңызды. Осы орыс топтарында қазақ тілін оқытудың әдістерін халықаралық тәжірибеге бейімдеп және болашаққа қолдануға ұсынар едім. Қазақ тілі мен әдебиет сабақтарында ұлттық құндылықты жүйелі қалыптастыру студенттің рухани дамуы үшін аса маңызды. Ұсынылып отырған құрал оқытушыларға сабақтардың мазмұнды, ұлттық болмыспен байланысты жоспарлауға көмек